Сәлем, қыздар! Сәлем, көрермендер! Менің каналыма тіркелген және енді тіркелген деп отырған көрермендер. Так, арғарай, қала қазіргі бүгінгі тема мне. Осында екі жіп бірдей шығып тұр екен. Мне корзинкамыздың, яғни себетіміздің астындағы поддоны. Яғни негізі бұл магазиннен сатып алады. Кейде тоқыма каналдарынан көрсеңіздер. Этот магазин я не курсингизер, а снда тура узлайнан, брак сортнда суретмен нелер турат. Поддон дегенимиз, аста табаны жаңа ағаштан болады. Ағаш. Тағы да алдымыздағы видеодан сіздерге ағашпен қалай корзина жасау керектігінде көрсетемін, себет жасау керектігінде. Қазір данный момент табанын өзіміздің қолымызбен жасадық. Міне, кішігірім осы жерде менде қателік кеткен. Міне, мына жерден, осы жерден, осы жерден, үш жерден салу керек едім. Мен екі жерден ғана тартып қойғам. Осылай болмас үшін қателік жібермеңіздер. Так, ары қарай корзинамыздың несін аламыз енді. Бастайық, корзинамыздың қабырғасын бекітетіп тұру үшін. Так, астына осылайынан корзинамыздың салып алдық. Міне. Одан кейін мына екі жіпті бірге алып кетейік. Ну что, корзина у нас идеальная, ешқандай минусыз болмас үшін. Так, көтереміз, екеуін бірге, міне. Көтердік, одан кейін тағы біреу көтереміз. Міне, екі слоймен, екі жіп біріктірілген, екі ілмек жасадық. Ұмытпаңыздар. Міне, қазір біз мына жерден жасап тұрмыз слоймы. Қараңыздар. Негізі жерде олай болмау қажет еді. Түсінікті, мұна жерде бәна соңғы артын алған жіп екен ғой. Сол кезде қараңыздар, мұна жерден емес, бұлай алайық онда. Осы. И мұна артындағы жіппен қосаламыз қыздар. Внимательно қараңыздар. Мұна косичка, косичканың ортасынан кірдік. Мұна косичка осының ортасынан кірдік. Артына қарай босаңыздар, теріс жағында осында жіп бар. Сонда бірге іліп аламыз. Кеттік. Бір. Екі. Әрі қарай кетеміз, енді дұрысталды. Қайылмауын қадағылайыстағы жіптеріңізді. Әрі бір өрліген косичкадан шаштың өрімі сияқты осылайынан артынан да қосып алып осылай жасап отырамыз қыздар. Қараңыздар, ортасынан кіргіздік, артындағысынан да кіріп тұр. Двойной болғандықтан ішкене қиыншылық тудырып жатыр. Двойной ала беріңіздер жіптеріңізді. Себебі жіп бәрібір қалып кетеді. Одан кейін оны қиындау болып болады бізге. Скрывать ету, жасырып қою қиындау болады қараңыздар. Міне осылайынан бірінен және екіншісіне. Тағы двойной қарап қойыңыздар. Двойной ма емес пе? Осы жіп двойной жіп біткенше осылай жасаймыз. Одан кейін одинарный біркелкі жіпке көшеміз. Қараңыздар. Міне, ең астындағысы, принципе, двойной болса, бола береді, себебі корзинкаларыңыздың түбі мақты шығады. Мұнда тұрған іштеңке жоқ. Қатты алмасаңыздар да болып, бос алып тоқысыңыздар да болады. Қыздар, өздеріңіздің қалауларыңыз. Бұл жерде бір қатып қалған заңдылық жоқ. Сол себепті осылай тағы бір қайталайын артын қоса, қолыңыздың көмегімен, келесі саусақтарыңыздың көмегімен күш жасаңыз болады. Барлығы түсінікті болса, міне, осы жерден тоқтайында сіздерге қажды өрілген өрімінің ортасынан крючокты сала отыра, және артындағы мұна отырған бір орама жіпті ала отыра, қажды ілмек іліп аламыз. Сонымен бірінші қатарымызды бітіргенде, соңында қалай жабатымды көрсетем сіздерге. Тағы бір айтылып кететін жағдай, міне қараңыздар, бірінші қатардағы мынау кетті бұлай 1, 2, 3, 4 косичкада мен 5-сіне осылай салған кезде двойной аламыз. Неге десеңіздер, бұл корзинкаларымыздың 4 жағынан, яғни міне біреу тура осы жерге тағы крючок саламыз да, екеу. Білесіздер ғой, бағана астында табан жасағанда осылай бір тесікке екеу саламыз. Осы жерде де осылай істейсіздер. Бұл көбейту мақсатында емес, бұл табан мен мына қабырғасын мықтап, төрт жақтан осылай ұстап тұруға арналған. Мұрт төртеу шығады, мұрт бесеу шығады сіздерде. Мен саны бойынша білмеймін қанша шығатыны, себебі сіздердікі мұрт корзинкаларыңыздың табаны бұдан да осылайынан үлкен домалақ болып қалуы мүмкін.
сол үшін қыздарға ескертіп айтып жатырмын. 1 2 3 4 5-нің ішінде 2 аламыз. 1 2 3 4 5-нің ішінде 2 аламыз. Түсінікті болды деген ойдамын. Соңына дейін аяқтаймыз. Қараңыздар қыздар. Міне, бірінші қатарым бітті. Мынау мендегі 5 қатарлы табан, одан кейінгі осы әр неден өріктен алған өрім ғой енді мына косичка содан алған міне. 1 2 3 4 5-нің ішінде 2. 1 2 3 4 5-нің ішінде 2. Көріп тұрсыздар ғой, барлығымызға қайталадық. Мына соңында 2 жасамаймыз, 4-тен бітіп тұрмыз. Көбірек тартамыз жіпті. Қалай байланыстырамыз? Мына 2 ашық қой, мысалы мына 2 жер ашық. Енді қараңыздар қыздар. Мына өрік емес, мына өрінді мына косичкадан артынан бастап алдына қарай тығамыз да, крючогымызды. Оны осылай артқа тартып аламыз. Бұл бір. Енді тура осы салынып тұрған жерден крючогымызды шығарып қайтадан осылай тартып аламыз. Тек осыны тартамыз қыздар. Мынаны ғана. Осы шығып тұрған жерінен. Болды. Міне, мына жерде өрік пайда болды. Өрім. Ешқандай қосусыз, ешқандай ештеңкесіз. Міне, енді ары қарай жұмыс жібімізді іліп аламыз да, міне. Тағы бір ілмекілеміз. Сонымен ары қарай қайталаймыз. Барлығында қыздар осылай қайталанады. Міне, енді екінші өрімге саламыз. Міне, қыздар, артынан. Барлығында да осылай қыздар. Міне қараңыздар, екеуінен салдып, екінші қатарды тек қана косичкаға салу арқылы істейміз. Міне, біреу болды, әр косичкаға салып отырамыз. Енді екіншінде бесеуденген екеу жасамаймыз, тек қана әр косичканы осылай салып, тоқып кетеміз, бар болған осы. Міне көрсетейін, уже мен үш өрік өрім жүрдім, міне қараңыздар. Мынау, мына жерден біреу алдым. Енді мына жақтан біреу аламыз. Міне. Түсініксіз болып жатса, міне қарайын. Міне мына өріктен, өрімдіден алдым. Енді мынадан салу керекпін. Міне құр ғана артынан өстіп аламыз да, осылай салып жалғастырамыз. Міне мына өрімді де саламыз, аламыз. Енді бұл өрген мына жақта өрінді, шаштың өрімі сияқты, одан түсіндік, өріндің ішінен былай саламыз. Артына екеуін қоса осылай саламыз. Міне. Міне осылайынан барлығын қайталап шығамыз. Екінші қатарымыз сонымен бітеді қыздар. Соңына дейін тағы да жалғастырамыз. Қараңыздар қыздар, соңғы ілмекке келіп жеттім. Соңын қаттырақ осылай тартамыз. Алдында біріншісін қалай жалғадық, тура солай. Міне соңғысы тұр, соңғының артынан кіргізіп, мына тартатынды тартамыз. Міне тартып, көбірек шығарғанда тартып алып, міне шығарды, қатты тартудың қажеті жоқ. Тура шығып тұрған жерден қайтадан, жетпей жатса жіптеріңіз қыздар, қатты тартудың қажеті жоқ, бірақ мына жер бүрісіп қалады. Иә, түсінікті болды ғой иә сіздерге. Міне жетпей жатса, міне қараңыздар, осылайынан тартып алуға болады қыздар. Міне қайтадан шығарамыз. Міне тағы бір ілмек іліп алдық. Міне қарасаңыздар, міне формировка жасалды, табаны дайын. Табаны мен қабырғасын ұстап тұратын бірінші қатарды тоқыдық. Мынау бізде екінші қатар, уже қабырғасы биіктеп келе жатыр. Көрініп тұр ғой да сіздерге. Міне енді екінші қатарды тура солай жалғастырамыз. Міне біріншісіне салдық, енді ары қарай екіншісі. Міне үшіншісі. Ешқандай үшінші, төртінші деңгейін былаймен жасау қажеті жоқ. Міне төртіншісі. Міне қыздар қараңыздар, сіздерге нені көрсетейін дедім. Мына жақта теріс жағы осылай болады, оң жағы осылай тігіліп жатыр. Енді қараңыздар, былай салдыңыз, сыртынан осылай шығады, одан кейін осылай. Міне қыздар, барлығын осылайша тез тез бітеді.
қабырғасын қалап алсаңыздар болды, қабырғасын қаланғанға шейін қиын болып көрінуі мүмкін, одан кейін барлығы тез-тез болады. Осылай соңына дейін е үшінші қатар біткенше тағы бір айналдырып тоқып шығамыз. Міне қыздар, үшінші қатарды біттік, көбірек созып аламыз. Міне соңғысы мұнда тұр. Үстінің артынан өткізіп. Міне жіпті өткізіп. Давай сыртқа тастаймыз негізі. Жұмыс жібін осылайынан өткізіп аламыз. Айттым я бағана қатты тартудың қажеті жоқ қыздар. Бұрысып қалады. Екортада сол үшін жіпті көбірек тартып алдым. Міне төртінші қатар кетті. Каждый қатарда осылай іліп алып отырамыз. Бұл жаңа қатар екені белгілі болады. Қатарлы қосылып жатқан жерде аңғарылмайды, көріп тұрсыздар, бірақ осы бұлай көтеріле береді. Енді қараңыз. Корзинканың себетіңіздің каждый қатарын тоқыған сайын осылай түзетіп отырыңыз. Қабырғалары. Қараңыздар, 5-ші қатарға келдік. Барлығында осылай шығу керек. Іргелері осылай. Мына оралып тұрған жіп болады, бірақ келесі тоқылғанда ол қалмау керек. Мысалы, мен уже мына жерді біріктіріп қойдым, біріктіріп сіздерге көрсеттім. Ол қалмас үшін әрекетін былай істеу керек. Қараңыздар. Мына жерден өтіп қойдық. Енді екінші мына жерге келген кезде міне қараңыздар. Мына тура мына тесікке емес, қыздар. Міне мына. Мына тұр ғой, мына жердегі косичка шаш өрілген сияқты өрім и мынау тұр, иә. Осымен есептейміз негіз, бірақ соның астындағы мынадан өткіземіз. Қараңыздар, артынан қай жерден өтеді? Міне. Осы косичканың екі ортасы мынаны ішке алып кету керекпіз. Қараңыздар. Былай. Екі крючокта ілмек бар. Екеуіне бірге өткіземіз. Қараңыздар. Тағы бір айтылайын. Былай. Екеуіне бірге өткіземіз. Тағы да. Кіргіздік. Ар жақтан да кірді. Мына бесінші қатар қыздар. Алдым. Так, ары қарай. Просто мен қазір сіздерге результатын көрсеткім келіп тұр. Нәтижесін. Міне, артында осылай қалу керек. Жаңағы қалған домалақ. Міне, жоқ. Уже үстін басып кеттік. Барлық іргелері, қабырғалары осылай тұру керек. Бірінің үстінен, бірінің үстінен бірі. Көрдіңіздер ғой, бұл сырты. Ал іші де тура солай. Айна қатесі осылай 5-ші қатарды бітіріп шығамыз. Қыздар, қараңыздар. Бізде қандай корзина шықты. Қараңыздар, іші осылай шықты. Міне, сырты осылай шықты. Сыртындағы зор кішкене криво. Бай, необычно қайта қолған дүние. А ішіндегісі вот прям, қараңыздар. Бірінің үстіне бірі қатарлас. Егер ұнамайды, ішіндегісі сыртына қарап тұрсын, мынау ішіне қарай берсін десеңіздер, қараңыздар қазір. Бұл казинаның, тақтайсыз казинаның бір пайдасы, қараңыздар. Бір пайдасы, мен осылай, қалауымызша алып, сыртына қарап қойсаңыз болар. Енді астына мән беретін болса, қыздарым не? Әрбір қосқан 5-ден кейінгі 2, 5-ден кейінгі 2, 5-ден кейінгі 2, мен осындай, мен өзім осындай корзина қаладым. Егер кім осындай корзина қаласа, осылайынан көлемде тоқып алуына болады. Қараңыздар, қыздар ішіне кез келген дүние сиіп кетеді. Мысалы, қараңыздар, кальцинның кейін ішіп жүргенім, бұл міне осылай дәрілеріңізді салып қойсаңыз болады айнаңыздың алдына, иә. Сондай болмаса зарядчиктардың барлығын жинап осы корзинаның ішіне салып қойсаңыз болады. Тағы да басқасын өзіңіздің идеяңызға байланысты справнаменно барлығын түзетіп шығамыз қыздар. Енді соңғы штрих қалды. Бұны қалай бітіреміз деген қыздарға айтарым. Міне соңғысын сіздерге көрсете кетейін, иә. Міне осының үстіне ұзынырақ қып алып, так, мынаның үстінен өткізіп, ішіне қарай тартып, қай жерден шығыпты жүріп, сол жерге қайтадан көйчөпті салып, сол жерден шықты алып шығамыз.
бағана көрсеттім мен сіздерге. Міне, барлығы осылай түйінді, тер шағы болатын. Мен өзіме осыны өз орқалағаннан кейін оң жағымызға қаратып сіздерге көрсетіп жатқаным бұл. Оң жағынан мындай шөп көрінбейді, көріп тұрсыздар иә. Енді барлығын қалай жабамыз. Міне, келесі өрнек осы қала береді. Келесі өрнекке салып, былай ары қарай тоқып кетпейміз. Міне, крючокпен мынаның ішіне өткіземіз. Бір. Әрі қарай екі. Түсінікті ма? Міне, крючок кіргіздік, жіпті алдық. Екеу болып тұр ғой. Екеуді артындағы біреудің артына өткіземіз. Міне, сол кезде мына сыртында тегіс бір узор. И осы жақта тегіс бір узор. Яғни бұл өрілген шас шекілді болып қалады. Осыны қайталаймыз. Соңына дейін. Қараңыздар. Алдық, шығардық. Екеу-екеуін біреуінің ішіне кіргізіп осылай. Ілмекте біреу қалу керек крючокта. Міне, түсіндіңіздер ғой да, соңына дейін барлығын қайталап шығамыз. Қараңыздар, барлығын бітірдім. Штрих-кодпен жауап бітірдім. Енді қараңыздар. Мен астына қарай алып бара жатырмын. Мынау біткен жері. Неге десеңіздер, мына жерде міне шығып қалған осы бір екі дырка, мына жерде тұрғаннан барлығын жауып мен әдемі қылып болып қоймақпын. Одан бөлек менде жіп қалып кетті осыншалықты ғана. Соның барлығын мен жауып тастамақшымын астына дейін. Енді астын қалай жабамыз десеңіздер, әрбір өзіңіз қалаған косичканы жасауға болады. Енді бұл жерде кішкене қиындау, өзіңіздің көмегіңіз қажет болып тұрады. Астына қарай осылайынан түсіре бересіздер. Енді қараңыз, қалай шыққанын сізге көрсетпекшімін. Міне, корзина осылай шықты. Барлығы бітті. Мынау закрывашка аузы сияқты болып тұр. Мына жерге келіп жібін бітіп қалды. Әйтпесе мынаның үстін бәрін жауып, қайтарып өшіре қайтып ортасына дейін келгім келген. Крючок сияқты жасалдым. Бұл да осы да крючок сияқты болып қалды. Міне, барлық біткен жерінің бәрін осылай жіпті қалдырмай бітіріп тастасаңыздар болады. Астының барлығы міне. Қалған осындай дүниелеріңізді ішіне салып қойсаңыздар болады. Одан бөлек сіздерге айтайын дегенім, бұл корзинаны тағы да өте бір моншақ, бижутерияларыңызды салып қойсаңыздар болады. Сосын қыздар, бұл осындай көлемде емес, тағы да тік болып тұратын, астына ағаш сияқты керек, маған кәдімгідей біреуге подарка жасап, сыйлық жасап жасағым келеді десеңіздер, алдағы менің видеоларым болады, мастер-класстарым болады, сонда жасап көрсетемін сіздерге басқа түстен. Қазірге өзімнің бар қалған жерімнен осындай корзина ілмек іліп тоқып алғым келді. Бар болғаны осы. Одан бөлек үйде тұрған гүлдеріңіздің горшогын жай емес болса, осындай кашпоның горшоктың сыртына да кигізіп қоятын әдемі дүние жасасаңыздар болады. Енді астына бастап есептесек, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Он қатар тоқыдым, он бірінші қатарын осылай жаптық. Бар осылай. Енді бұдан да биік маған, бұдан да жақсы керек десеңіздер, негізі каждый бес ілмек ілмектенген екеу, бес ілмек ілмектенген екеу қып жасайтын дүние осы он, ары кетсе он екі, он үш қып қана жасаңыздар, өйткені әдемі көрінбей қалады. Бұл бір. Одан кейін мына астынан егер тек міне мынау дөңгелектің төрт жағынан ғана осылай екеуден екеуден көбейтіп ұстатамын десеңіздер, онда кішкене ұзын 20-25-ден тоқитын ұзын вазочка, ваза, яғни искусственный гүлдерді салып қоятын ваза шығады. Айнаңыздың алдына әдемілеп осылай қолдан тоқылған вазаны алып, стекло емес, сынып қалмайды, құласа да еш жерге сынбайды. Осылайынан вазочка жасап алсаңыздар да болады. Алдағы уақытта осы ондай видеолардың барлығын салатын болам. Видеомна сала лайк басып, комментарий жазып кетулеріңізді сұраймын. Пікірлеріңізді білдіріңіздер. Және де қандай өнім күтесіздер, пікірге жаза кетіңіздер. Лүпіл басып, менің каналыма тіркелмегендер тіркеліп өтіңіздер.